Бүгінгі күн талабынан туындаған мамандықтың бірі массажист. Ауыр жұмыстан соң шаршағаныңды басатын, денеңді сергіттетін массажды кім қаламайды десеңші. Шебер қолдар ауырудыған арылтпайды. Массаж жасаушының кабинетіне кіргеннен-ақ жаның жай тапқандай әсерде боласың. Қош иісті майлар, ыстық тастар және қамсыз тіршілік. Пайдалы да пассивті емдік гимнастика. Эти камни особенно, они вулканической породы. Бұл тастар ерекше жанартаулық түрден. Олар сіздің энергетикаңызды тазартып, қан айналымын жақсартып, жылылығы мен ұсақ және бітеліп қалған каналдарды ашады. Содан кейін бұлшық еттер босаңсиды. Ал қан айналымын арнайы құтылар арқылы қалыпқа келтіруге болады. Құтының айқын іздерінен уқалаушы пациенттің қан тамырының жағдайын анықтайды. Массаждың бір түрі спорттық массаж терең жасалады. Бастысы бұлшық еттер мен сіңірлерге әсері мол. Тәжірибелі маман зақымданған ауыр жарақатты қалпына келтіреді. Ең жауапты массаж балаларға жасайтын массаж болып табылады. Очень полезно детям массаж любого возраста, любого. Балалардың жас ерекшелігіне қарай массаждың барлық түрі пайдалы. Себебі, сәби денсаулығының мықты болуына, бұлшық еттерінің дұрыс дамып өсуіне әсері мол. Бүлдіршіндердің жайлы өмір сүруіне энергетикалық тазару да көмектеседі. Сразу уже мышечный рост идет. Массаж латын сөзінен шыққан ысқылау деген мағынаны білдіреді. Ал арабша жақындау, сипалау деген ұғым. Адам баласы дертті жеңілдету үшін ауруларға массаждың илеу, жұмсарту, мұжу тәсілдерін кеңінен қолданады деп бекер айтпаған. Дененің жұмсақ тіндеріне механикалық әсер беру ежелден келе жатқан терапия. Массаж емдеу, гигиеналық, косметикалық және спорттық деген бірнеше топқа бөлінеді. Кәсіби шеберге уқалау техникасын білу жеткіліксіз. Сондай-ақ массаж жасаушы адамдармен тез тіл табысып, олардың қолғанаты болған абзал. Бұл мамандықты махаббатсыз атқара алмайсың. Істеген ісімізге сүйіспеншілікпен қарап, алдыңа келген адамға сыйластықпен қарап, барынша көмектескеніміз дұрыс. Быть всегда позитивно. Позитивті көңіл күймен қарсы алып, жаныңды беріп жұмыс істеу. Бұл менің кәсібімнің басты қасиеті. Вот это самое главное. Для меня массаж – это искусство. Массаж мен үшін қол шеберлігі өнері, сауықтыру өнері, шыңдалуға апарар жол. Мың жылдық тарихы бар мәдениеттің бір түрі. Бұл өнер ертеден келе жатыр. Это искусство существует. Массаж өнерінде нағыз талант иелер ғана бақ сынайды. Орта Азия чемпионатында алматылық Әбділжабар Қауране бірінші орынды иемденді. Дертінен арылып сауыққан адамдар айтқан алғыс ешқандай жүлдені алмастыра алмайды, дейді ол.